Отбасының берекесі мен ырысын келтіріп отырған аналардың қоғамдағы алар орны бөлек. Бүгінде еліміздің халқының саны 19 миллион адамнан асса, алтын құрсақты аналарымыздың халқымыздың көбеюіне қосып жатқан үлесі орасан. Және екібастұздық көп балалы аналар да солардың арасында бар. Ана болу әсер көп балалы, ана болу үлкен мәртебе, себебі ана деген баланы ғана тәрбиелемейді. Сол баланың тәрбиенің арқасында бүгін қоғам тәрбиелейді. Сіздер қандай мінез бересіз балаға, қандай қасиет бересіз, соған барлығы байланысты. Ол балалар болашақ біздің елімізді қорғайтын батырлар, еліміздің жастығын жырлайтын ақындар болып өседі. Қандай болсын азамат осындай отбасыда келіп, отбасының ішіндегі қандай жағдай, қандай көзқарас бар, өмірді адами құндылық қалай сақталған, сондай азамат болып шығады. Осы азаматтардың отан сүйгіш сезімі бола ма, адал, абзал бола ма, еңбекқор, оның барлығы осы сіздердің берген балаларыңызға тәрбиенің арқасында. Қашан да болсын ер азаматтың ерлігі де анадан келеді. Ананың тәрбиесімен, ананың жылуымен, ыстық сезіммен, парасаттығымен. Сондықтан құрметті таныдар, бүгін осындай сәтті қойтаным басымды ием сіздердің назарыңызда. Балаларыңыздың қызығын көріп, сол балаларыңыздың қуанышына тоймай ұзақ өмір сүруіңізге тілектеспін. Қашан да болсын бүлдіршіндеріңіз жылдан жылға күннен күнге өзінің қылықтарымен кішірек болсын, үлкен болсын, жетістіктерімен, үлкен азамат болып өскенімен сіздерді қуанта берсін. Көп балалардың артынан көп немере көріңіздер, шөбере көріңіздер, өмірді шүбірлі болып құмырлы болыңыздар. Соның барлығы тілектеспіз. Еңбектеріңіз жана берсін. Қашан да болсын алақандарыңыздың сіздердің ыстығын, жылуын балаларыңыз ұмытпай, сізді қашан да болсын құрметтеп, қастерлеп ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев көпбалалы аналарды алтын және күміс алқамен марапаттау туралы жарлыққа мамырдың 5-інде қол қойыпты. Соған сай 7 бала тәрбиелеп өсірген Хуандық Әли, Бибіхан Бейсенбаева, Біржангүл Иманғазы алтын алқаға ие болды. Айта кетуіміз керек, Біржангүл Иманғазы Солнечный кентінен келіп отыр. Оның 7 баласының үлкені 14 жасты болса, ең кішісі 5 айлық сәби. Кішкене қиындық туады. Бала тәрбиелеудің оңай іс емес, бірақ енді қиындыққа төземіз. Алла берген бала шағаны өсіруге, ел қатарына қосуға, соған ат үлесін қосып осындай дәрежеге жетіп отырғанымызға бірден Аллаға рахмет етеміз. Екіншіден үкіметтен көмек алып, қолдау көрсетіп осындай алтын алқамен марапаттап отырғанына шын жүректен рахметімізді айтамыз. Бұдан басқа 6 баланы дүниеге әкелген Меруерт Ақтаукова, Күлімхан Алшыраз, Кәмшат Әбілдаева, Жанұзақ Зұлқарнай, Жәмилә Тұрдыханға күміс алқа табысталды. Көп балалы аналарға төзімділік тілейміз. Үлкен отбасылардың да береке ынтымақ болсын.